Батыс Қазақстан облысында жұмысшыларды балағаттаған ауыл әкімі ақыры орнынан кетті. Екі ай бойы жүргізілген тексеріс нәтижесі Сырым ауданындағы Елтай елді мекенін басқарған әкімнің этикалық нормаларды бұзғанын көрсетті. Шенеуніктің бұл әрекеті бейне жазбаға түсіп, интернет желісінде кеңінен тарап кеткен. Оқиғаның өзі Батыс Қазақстан облысындағы Жымпиты елді мекенінде тамыз айында болған. Видеода екі әкім Қайырбек Аманғалиевтің құрылыс алаңындағы жұмысшыларды балағаттағаны анық естіледі. Мемлекеттік қызметтер жөніндегі департаментінің мамандары Елтай ауыл әкімінің ашысы ұрттағанын анықтаған. Бұны Шенеунің өзі де мойындаған екен. Айта кетерлігі, сол кезде Қайырбек Аманғалиев Жымпиты елді мекені әкімінің орынбасары болған еді. Кейіннен атқамінер Сырым ауданындағы Елтай ауылының басшысы лауазымына тағайындалған. Бірақ келеңсіз жағдайдың кесірінен әкім бұл қызметінен де қазанның 25-і күні бір жол айырылды. Мен кінәлімін деп есептеймін. Себебі мен бағананы бұзған жоқпын. Ар намысын таптайтын деп мен ол жаңағы боқтаған жоқпын. Балағаттаймын бұл ауызекі тілде бәрі де айтады ол. Мен боқтап балағаттап оның ар намысына тиетін сөз айтқан жоқпын.